бүкіл сұрақты зерттеп зерделеп мәселелерді заң аясында шешу бойынша ұсыныс білдіру керек. Облыс әкімі қоғамды қабылдау өткізді. Көптен күткен қоныс той Бірлік ықшам ауданында тасқыннан зардап шеккен бір топ отбасы баспаналы болды. Шілде айының екінші жексенбісі балық шаруашылығы қызметкерлері күні. Саланың маңдай алды мамандары марапатталды. Облыс әкімі Ғабез Нұрмұхамбетов бүгін азаматтарды қабылдады. Шиында қаралған түйткілдердің бірі жер қатынастарына қатысты. Мейрамхана директоры Дамир Мамедов ұзаққа созылған тұрақ мәселесімен келіп отыр. Жұмабаев көшесінде кенейту жұмыстары жүргізілді. Онда көп қабатты үйлер орналасқан. Места встречи мейрамханасынан әрі қарай орналасқан жер үйлерді мемлекет сатып алды. Жанымыздағы тұрақта жолды кенейту мақсатында толығымен алынды. Мен бұнымен келістім. Бұдан кейін кәсіпкер қалалық әкімдіктен 500 метр жер беруді өтінген. Өтініш көп қабатты құрылысына байланысты мақұлданбаған. Алайда бір айдан кейін осы тұстан жер басқа кәсіпкерге беріліпті. Я попросил всего 500 квадратов. Сыздықова предоставляет 2600 квадратов. Мен небәрі 500 шаршы метр жер сұрадым. Ал Сыздықовқа 2600 шаршы метр берген. Ол манда 4 үй сүріліп, жер мемлекет меншігіне өткен болатын. Енді соны жекеге ұсынған. 2 ай өтісімен оған тағы жер берген. 16600 шаршы метр аумақ тіпті мейрамхана алдына дейін жетеді. Ал бас жоспар бойынша көп қабатты үй құрылысы қарастырылған. Кәсіпкер содан кейін тексеріс жүргізуді өтініп жер қатынастары департаментіне жүгінген. Нәтижесінде берілген қосымша жер учаскесінің заңсыз ұсынылғаны белгілі болды. Бірақ құжатты қарастырғаннан кейін әкімдік жауап берген. Шын мәнісінде дерек толық қарастырылмаған. Жер қатынастары бөлімінің басшысы Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің 664-ші бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қайта хат жолданды. Нәтижесінде қала әкімінің аталған жер учаскесін ағымдағы жылдың 19 сәуіріне дейін алып қою туралы қаулысы шықты. После его обращения я отменил данное постановление. Тиісті арыз келіп түскеннен кейін мен Сыздықовқа тұраққа жер беру туралы қаулының күшін жойдым. Алайда ол сотқа жүгінген. Қазір бірінші инстанцияда жеңіп отыр. Сот шешімі әлі заңды күшіне енген жоқ. Әкімдік тамыздың 5-іне дейін шағым түсіре алады. Облыс әкімі бұл мәселені жіті назарда ұстап, соттың соңғы шешімін күтуді тапсырды. Сондай-ақ Дамир Мамедовке алдағы уақытта жағдайға байланысты тағы да қоғамды қабылдауға жүгінуге болатындығын айтты. У нас вопрос, который мы решаем с 2017 года, это создание государственного юридического лица. Азаматтарды қабылдау барысында өңір жетекшісіне қаладағы ботаникалық бақтың басшысы Артур Ризаповты жүгінді. С 2017 года, когда ботанический сад попал в список объектов приватизации, и по закону положено, что юридическое лицо было ликвидировано. И сейчас у нас в одном юридическом лице два предприятия. И для того, чтобы, в общем-то, в соответствие привести, необходимо создать юридическое лицо. И мы думали, что это будет в культуре, так как там есть типовое штатное расписание. Ұсыныс тыңдалды, түсініктеме берілді. Аймақ басшысы жауапты мемлекеттік орган өкілдеріне бүкіл сұрақты зерттеп зерделеп мәселелерді заң аясында шешу бойынша ұсыныс білдіруді тапсырды. Түйткілдің шешілуі облыс басшылығының жіті назарында болады. Данаш Хамза, Диана Салихова, Олег Косинов, МТРК. Топан судан зардап шеккен отбасылардың тағы бір легі баспаналы болды. Үйлер 40 күн ішінде бой көтерді. Қуаныш иелерін облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов құттықтады. Осы күнге дейін Бірлік шағын ауданында 151 отбасы жаңа қонысқа ие болды. Бүгін зардап шеккен тұрғындарға тағы да жаңа үйлердің кілттерін табыс етеміз. Бұл жұмыс мемлекет басшысының тапсырмасына сай орындалуда. Облыс әкімі Ғабез Тұрсынұлы Нұрмұхамбетовтің атынан сіздерге қуанышты сәттен құттықтаймыз. Жаңа баспана, жаңа бақыт пен береке келсін. Қоныстарыңыз құтты болсын. Көптен күткен сәтте келіп жетті. Марат Тасмағанбетов біртіндеп үй иелеріне пәтер кілтін табыстады. Қоныс иелерінің қуанышында шек жоқ. Рады. Ну, извините, с такого дома перейти на такой дом, это вообще что-то. Мы спасибо застройщикам. Благодарим мы их. Қоныс той тойлаушылардың ішінде Әубәкіровтер отбасы бар. Олардың қуанышында шек жоқ. Аталған жанұя дәл осында үй беріледі деп еш ойламаған. Үй іші кең. Керектінің бәрі бар. Марат Иманбайұлы баспанаға кіріп, жасалған жағдаймен танысты.
от су деген Құдай сақтасын, отты судан Құдай сақтасын дейді ғой. Сол енді аяқ астынан топан су кіргенде не істерімізді білмей қалғанбыз енді. Бәрі документтерді алып ештеңелер қалмай қалды, бәрін кетіп қалдық. Мебель все осталось, сәс дом все толдырды бәрін. Орнына келді, бас аман болса бәрі болды дейді ғой. Басымыз аман, ризамыз. Мына бірлік деген микрорайон ғой, бірлік. Соған келіп отырмыз, бірлік болса тірлік болады деп. Ойқала тұрғыны Гүлнәр Бақаева да баспаналы болды. Нәзік жанды өмірінің жаңа парағы осында басталады деген сенімде. Алдағы уақытта бұл отбасы берілген үйді өздеріне икемдеп алу үшін жеңіл жөндеу жұмыстарын жүргізбекші. Орнынан жылжып кетті, көршінің үйінің дворына кетті. Сол судан міне алып отырған мына үйді алдық міне. Жақсы үй, ұнады. Рахмет айтамыз. Біз өзіміз жер үйді жақсы көреміз. Жер үйді осындай агарод ұстаймыз, өзіміздің шаруашылығымыз бар, ақындап сол жер үйді тұрғанын ұнатамыз өзіміз. Сол үшін де жер үйді таңдады. Нәзік жандыға берілген үйді Петро Альянс серіктестігі салып беріпті. Білікті мамандар Бірлік ықшам ауданды сәуір айынан бері аянбай тер төгуді. Отличное качество, материал весь новый. Үйлердің сапасы жақсы. Баспаналарға 2 жыл кепілдік берілген. Егер арыз шағымдары болса, бізге бірден жүгіне алады. Осы күнге дейін 15 су жаңа үй салдық. Біз салған баспаналардың дизайны да ерекше. Барлық тұрғындарды қоныс тойларымен құттықтаймын. Бірлікте үйлер аз уақыт ішінде бой көтерді. Осыған қарап құрылысшылардың білікті мамандар екенін көре аламыз. Қазіргі таңда шағын ауданда 1500-ге жуық іскер жан еңбек етуде. Нұрасыл Ержанұлы, Александр Янсын, МТРК. Шілде айының 2-ші жексенбісі балық шаруашылығы қызметкерлері күні. Осыған орай бүгін саланың бір топ маманы марапатталды. Мереке иелерін өңір жетекшісінің атынан орынбасары Рүстем Құрманов құттықтап, алғыс хат табыс етті. Хотел еще раз от себя лично, от имени Акима области, Галов Кустанчу Багамитова поздравить вас с профессиональным праздником. Өзімнің және өнер жетекшісінің атынан сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Салтанатты жиынға мемлекеттік орган қызметкерлері мен жеке меншік ұйым өкілдері де келіп отыр. Сіздер балық шаруашылығы саласының дамуына зор үлес қосып жатырсыздар. Біз өз тарапымыздан қолдау білдіріп, сіздердің ұсыныс пікірлеріңізді тыңдауға әзірміз. Облыста жылына 2000 тонна балық өнімі өндіріледі. Товар жергілікті жерде және елордада сатылып, Ресей нарығына да жеткізіледі. Өңірдің балық шаруашылығында шамамен 500 адам тер төгіп жүр. Наша область богат рыбными озерами. Біздің облыс көлге бай. Оның ішіндегі балық та мол. Балық ауланатын су айдындарының саны 2,5 мыңнан асады. Оның 600-ге жуығының балық шаруашылығы үшін болашағы зор. 300-ден аса көл жалға алушыларға берілген. Олар келісімшарт аясында сол көлде балық аулап, балық өсірумен айналысады. Өңірді форель өсіру мен балық өңдеу бойынша жаңа инвестициялық жобалар жоспарланған. Осы істі әкелі балалы Уховтар қолға алмақшы. Николай Дмитриевич ұлы Александрмен бірге осы бағытта кәсіпорын ашқысы келеді. Қазір 9 көлді жалға алған, негізінен Мамлют ауданында жұмыс істейді. Жылына 100 тонна балық аулайды екен. Форель очень тяжело, сложно. Форель өсіру оңай емес. Оны әуелі біздің жақтың климатына бейімдеу керек. Дегенмен, бұл бағытта алға жылушылық бар, аналық база құрылған. Форельді өзімізде инкубациялап, көп көлемді көлдерге жіберуге болады. Бейінді басқарманың және жергілікті атқарушы биліктің қолдауымен бұл іске қарқын қосуды жоспарлап отырмыз. Облыста балық шаруашылығын дамытудың 2021-2030 жылдарға арналған өңірлік бағдарламасы құрылған. Аталған құжатқа сәйкес кәсібиелері балық өнімі көлемін 10 мың тоннаға дейін жеткізуді межелеп отыр. Данаш Хамза, Валерия Сиваш, Шерняз Иманов, МТРК. Импортталатын өнімді міндетті сертификаттау, кедендік тазарту, қолданыста болған ауыл шаруашылық техникасын енгізу. Кәсіпкерлер палатасында көліктік прокуратура өкілдерінің қатысуымен жиын өтті. Жиында бизнес өкілдері мамандарға мазалап жүрген сұрақтарын қойды. Кометтех серіктестігінің директоры Руслан Хасеновтың айтуынша, Қазақстандағы міндетті сертификаттау рәсімі кедендік тазарту процесін кешеуілдетеді және қосымша шығынды талап етеді. Ал тиімділігі көп жағдайда көзге көрінбейді дейді. Жиынға қатысқан облыс мемлекеттік кірістер департаменті кедендік бақылау жетекшісінің міндетін атқарушы Сергей Чесенко да қатысты. Ол тауарды міндетті сертификаттау рәсімі азаматтар мен көлік құралының қауіпсіздігі үшін қажеттігін айтты. Аталған рәсім кедендік заңнамада қарастырылған. Жиында осы және өзге де мәселелер көтерілді. Сала мамандарына сұрақтар қойылып, жауаптар алынды.
В отношении вас будет составлен сейчас протокол без штрафа, то есть предупреждение. В первый раз в отношении вас предупреждение выношу. Если еще раз будете купаться, то уже по части второй будет штраф. Яғни тыйым салынған жерде суға түсуге болмайды. Өйткені соңы қайғылы аяқталуы мүмкін. Бұған өңірде шомылу маусымы басталғалы тіркелген статистика дәлел. Учаскелік полиция инспекторлары құтқарушылармен бірге су жағасында рейд жүргізіп жатырым. Есілді аралайды, пестрайға барады. Белгіленбеген шомылу орындарында қарайды. Те граждане, которые будут купаться в данном месте, будет в отношении них будет составлен административный протокол по статье. Осы жерде суға түсетін азаматтарға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтары туралы кодексінің 364 бірінші бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Бұзушылықты бірінші жасағандықтан ескерту, қайта жасалған жағдайда әкімшілік айыппұл салу көзделген. Басты назарда кәмелетке толмағандар, өйткені жазғы уақытта әдетте ата-аналар жұмыста болғандықтан қараусыз жүретін жасөспірімдер аз емес. Рейд барысында мамандар судағы қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп, ата-аналарға жауапкершіліктері жайлы қаперге салды. Бұл жұмыс жаздың соңына дейін жалғасады. Мадина Қаби, Данаш Хамза, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Сәрсенбі 58 жастағы Петропавлдық үшін сәтсіз болды. Мотоблоққа ішкен күйі отырған ер адам Побелянский көшесінде полицейлердің қолына түсіп, жұмысшы кентінің тұрғыны масқан емес көлік құралын жүргізуге құқығы да жоқ екен. Оған қатысты әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 608-ші бабы 6-шы бөлігі бойынша хаттама толтырылды, яғни 20 тәулік қамауға алу жазасы қарастырылған. Жолда осылай мас күйде жүйткіп жүргендер көп. Қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы барысында рөлге ішіп алып отырған 16 адам ұсталған. Өткізілген іс-шараның екі күнінде 574 жол қозғалыс ережелерін бұзушылық анықталды. Оның ішінде 160 белгіленген жылдамдықтан асып кету фактісі, басқару құқығынан айырылған іс жүргізуші, 16 мас жүргізуші, сондай-ақ жолаушылар мен багажды заңсыз тасымалдау мен айналысудың екі фактісі ұсталды. Полиция департаменті жол қозғалысының барлық қатысушыларын жол қозғалысы ережелерінің талаптарын мүлтіксіз сақтауға, жылдамдық режимін, маневр жасау ережелерін сақтауға, қарсы қозғалыс жолағына шықпауға, қажетті қашықтықты сақтауға, сондай-ақ көлік құралын басқару кезінде аса мұқият болуға шақырады. Жолда жаяу жүргіншілер ереже бұзады. Екі күнде көшені белгіленбеген жерден өтуге қатысты 80-ден астам факт анықталған. Осы орайда өңір жолдарындағы статистикаға тоқтала кетейік, Алтайда 170-ден аса оқиға тіркеліп, салдарынан 16 адам қаза тапқан, 250-ге жуық адам жарақат алған. Данаш Хамза, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Заман мен тағдыр айнасындағы қала Петропавл. Осындай атаумен Сәбит Мұханов атындағы облыстық кітапхана қабырғасында көрме қанат жайды. Шара барысында концерт ұйымдастырылды. Оған қылқалам шеберлері, қоғам белсенділері және қала тұрғындары да қатысты. Келген көрермендер ән айтып бибелеген жандардың көрсеткен өнеріне тәнті болды. Алғаш болып ортада зейнет жастағы нәзік жандылардан құралған вдохновение би ұжымы өнер көрсетті. Аталған топтың құрылғанына 5 жыл болыпты. Бұл жүре кез келген жан өзінерін көрсетте алады. Аталмыш шараға жазушы Валентина Горбенко Суслова да шетте қалмай келген. Ол қалаға арна бірнеше шумақтан тұратын туынды шығарған. Город подарил мне. Мен үшін Петропавл қаласы өте ыстық. Бұл қалада мен 50 жылдан артық өмір сүремін. Нағыз жарқын күндерім осы қалада өтті. Төрт баламды дүниеге әкелдім. Осында 6 бірдей кітабым жарық көрді. Ты мне свои подставил плечи. С тобою кровное родство. Ты стал мне дорог с первой встречи. Столицей сердца моего. Тебя надолго не оставлю. К тебе вернусь, родимый вновь. Родной до боли Петропавловск, моя судьба, моя любовь. Шараға тарихи мәдени мұраны қорғау және пайдалану орталығының өкілдері де қатысты. На территории Северо-Казахстанской области находится 598 памятников истории и культуры. Из них памятников 9 республиканского значения. Қала күніне арналған бас қосу облыстық кітапханада жыл сайын өтіп тұрады. Мадина Қаби, Олег Касинов, МТРК.
Табиғатты таза ұстау әрбір азаматтың борышы. Петропавлдық жастар осындай тақырыпта интеллектуалдық ойын ұйымдастырды. Игра была более плодотворной, полезной для вас и более интересной, чтобы вы отложили телефоны и не подглядывали, чтобы игра была честной. Тұрғындардың көбі қоршаған ортаның тазалығына аса мән бере қоймайды. Қалалық жастар ресурстық орталығының мүшесі Әли Әшкеннің ойынша, мұндай ойындар жиі өтіп тұрса, нұр үстіне нұр болар еді. Көптеген іс-шараларда адамдарға ең маңызды мәселелерді шешуге тырысып жатырмыз. Соның бірі осы экология. Біз білетіндей, бізде көптеген адамдар осы экология жайлы қазір таңда немқұрайлы қарауда. Сол себепті біз аулаларды тазалықта ұстап қана қоймай, осындай интеллектуалдық қабілетімізді шыңдауға ең керек ойындарды өткізіп жатырмыз. Осындай шаралар ең алдымен адамдардың осы қазір таңдағы жаһандық мәселелерді ойландыруға, бір ой келтіруге және де осы мәселені шешуге біріктіруге әкеледі деп ойлаймын. Көпке созылмай ойында басталып кетті. Қатысушылар үш командаға бөлініп, қоршаған ортаға байланысты сұрақтарға жауап берді. Мысалы, жердің белсенді қабаты қалай деп аталады? Қызыл кітап қай жылы пайда болды деген сияқты сұрақтар қойылды. Оған жауап беру біреуге оңайға соқса, кейбіреуіне қиындық тудырды. В этом году мы... Жыл басынан бері осындай 15-ке жуық ойын ұйымдастырдық. Ой өрісін дамытатын осындай зияткерлік сайыстар қажет. Себебі қоршаған ортаны қорғау туралы жастар ойламағанда кімдер ойлай? Олар біздің болашағымыз. Біз өзімізде қатысып жатырмыз, ойын қызықтары тартысты өтіп жатыр. Кейбір сұрақтың жауабын табу әрине қиынға соғуда. Жалпы ұйымдастырушылардың айтуынша, осындай интеллектуалдық сайыстар жастардың білімін молайтуға септеседі. Мадина Қаби, Шернес Иманов, МТРК.